Маңғыстау дзюдо бапкері Жомарт Қобланов халықаралық дәрежедегі төреші атанды. Ол халықаралық дзюдо федерациясын ұйымдастыруымен Таиландтың Чангмай қаласында өткен төрешілердің сынақ емтиханынан сүрінбей өткен. Жомарт Қобланов дзюдоға 7 жасында келген, 6 жылдан бері төрешілікпен айналысады. 3 жыл бұрын ұлттық дәрежедегі төреші атанған, енді міне халықаралық дәрежедегі төреші атанды. Бұл атақты алуға Таиландқа әлемнің түкпір-түкпірінен 25 пен 50 жас аралығындағы 50 төреші барған, олардың екеуі қазақстандық. Онда төрешілер алдымен күрестің техникасы бойынша сынақ тапсырып, білікті мамандармен әңгімелесуден өткен. Енді жақсы тапсырдық. Бірінші ағылшыншаны тексеретін, сұрақтар қояды әртүрлі. Сол сұрақтарға сүрінбей жауап беру керек және де сол татамиға шыққан кезде әдістер көрсетеді. Қыр-сырын дұрыстап көрсетуің керек. Қол тартпай қалсаң, не тартпай қалсаң, соның бәрі есепке алынбайды. Сондықтан дұрыстап көрсету керек. Соның бәрін дұрыстап көрсетіп, 100% алдық. Екі кезеңде емтихан аяқталған соң төрешілер жарыста қазылық еткен, сол жарыста біліммен білігін көрсетіп үздік шыққандары халықаралық дәрежедегі төреші атағына ие болған. Жомарт Қобланов бұл атаққа 25 жасқа жетпей қол жеткізген тұңғыш қазақстандық. Қобланов Жомарт осы Қазақстан бойынша да және әлем бойынша да ең жас халықаралық дәрежедегі төреші атағын алды. Өйдетін шеберіміз, өйткені халықаралық төрешілерге 25 жастан жоғары спортшылар алатын белгілі. Біздің Жомарт енді Алла қаласа 2-3 айдан кейін ертең 25 жасқа толады. Соған жетпей 24 жасында тарихта бірінші рет өтті. Біз ол үшін де қуанамыз. Жомарт Қобланов енді бұл атақпен жасөспірімдер арасындағы Азия, Еуропа чемпионаттарында қазылық ете алады. Жомарт Маңғыстауда халықаралық дәрежедегі төреші атағына ие болған үшінші төреші. Бұған дейін Әділ Бейсенқұл мен Талғат Есекенов те осы атаққа қол жеткізген. Ақсындар табылды. Саламат Қайыпов, Каспий Ақпарат.